Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жағдайдың толық бақылауда екенін айтты. Сондай-ақ тұрғындарды сабырға шақырды. Өрт салдарын жою жұмыстары жалғасып жатыр. Құтқарушылар, әскери қызметшілер, дәрігерлер және жұмылдырылған барлық адамдар белсенді жұмыс атқаруда. Тараз қаласы мен ауыл тұрғындары сабырлы әрі сақ болу керек, деді мемлекет басшысы. Төтенше жағдайға байланысты қылмыстық іс қозғалған. Бұл туралы президент Қасым Жомарт Тоқаев хабарлады. Қылмыстық іс қозғалды, қорғаныс, қауіпсіздік, ішкі істер министрлігі жұмыла күресіп жатыр, деді мемлекет басшысы. Жамбыл облысындағы жарылыстан қаза тапқандар саны 9-ға жетті. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрлігі хабарлады. Әзірге көз жұмған 5 адамның аты жөні белгілі. Олар 1981 жылы туған сержант Марат Мишинбай мен ефрейтор Руслан Жамбылатов. 1969 жылы туған әскерилендірілген күзет қызметшісі Оразбек Далибаев, полковник Арман Капезов және 1992 жылы туған өрт сөндіру командасының бастығы Еркін Нәдірбеков. Қалған төрт адамның жеке басы анықталып жатыр. Табылмай жатқан екі адам туралы да деректер іздестірілуде. Төтенше жағдайлар департаментінің 49 қызметкері ауруханаға түскен. Оқиға орнында төтенше жағдайлар министрлігінің жедел тобы жұмыс істеп жатыр. Өрт сөндіру штабы құрылған.